Алматы қалалық мәслихатының 7-ші сессиясына депутаттармен бірге басқарма басшылары және аудан әкімдері барлығы тайлы тұяқ алмай жиналды. Алдымен көптің алдында сөз алған экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Мақсат Қиқымов 2016 жылдың бюджетіне енген өзгерістерді тәптіштеп түсіндірді. Оны депутаттар бірден мақұлдады. Бөлінген қаражат шаһардағы қауіпсіздік шараларын қатаңдатуға, саябақтарды жөндеуге, білім беру ордаларын жаңа құрал-жабдықтармен қамтамасыз етуге, су, газ және жылу жүйелерін жаңартуға жұмсалады. Ал халықтың басты мәселесіне айналған көшелерді жарықтандыру жұмыстарына 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Осы арқылы қала әкімдігі Алматыдағы қылмыс деңгейін 25-30% төмендетпек ниетте. Біз қазір мына 6 айдың қорытындысы бойынша тағы бір рет осы әлеуметтік экономикалық жағдайды қарай отырып, осындай сіздерге ұсыныстарды беріп жатырмыз. Өздеріңіз білетіндей, мына елбасының тапсырмасы бойынша біз негізгі жұмысымызды қалай жасаймыз. Негізгі ең күрделі мәселе Алматы қаламызда ол жаңа жұмыс орындарды ашып, бар жұмыс орындарын сақтап қалу. Ол негізгі мақсат. Сондықтан бәр осы бүгін қарастырған қаражат негізгі осы мәселеге бағытталған. Сондай халықтың тынығуы үшін саябақтарды жөндеуге 303 миллион теңге бөлінді. Алматылықтарды әбден әбігерге салған арық жүйесінің мәселесін шешу үшін биыл бюджеттен шамамен 600 миллион теңге қарастырылып отыр. Өйткені қаладағы суағарлардың 50%-ның тоз-тозы шыққан. Енді 18 шақырымдық арық желісіне ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Сондай қалаға қосылған елді мекендерде жалпы сомасы 95 миллион теңгеге 72 шақырымдық арық желісі қайта қалпына келтірілмек. Оған қоса 194 шақырымдық арық желісін салуға жоба сметалық құжаттама әзірленеді деп жоспарланған. 6 ай ішінде арық желілері бойынша ауқымды жұмыс атқарылды. Біз әрбір арықты жекелей қарастырып, зерттеп шықтық. Және жөндеу жұмыстарын үшке бөліп жүргізетін болып шештік. Суағарлардың әрбір шақырымын қайта қалпына келтіру құны нақты есептелді. Біз адамдардың өмір сүруіне және көліктердің жүруіне кедергі келтіретін маңызды нүктелерді анықтадық. Енді аталған аймақтарды жөндеуге кірісеміз. Алматы 2020 даму бағдарламасының 7 негізгі басым бағытының тағы бірі әлеуметтік бағыттағы қала деп аталады. Аталған саланы көркейтуге қазынадан 3 миллиард теңге бөлінді. Оның 1,6 миллиард теңгесі денсаулық сақтау саласына, нақтырақ айтсақ, ісікке шалдыққандарға дәрі-дәрмек алуға және тағы да басқа қажеттіліктерге жұмсалады. Дәрігерлер керектілерін қағаз бетіне сызып, депутаттар алдында талай мәрте талқыға салған. Ол тапсырыстарды шенеуніктер бірден мақұлдады деп отыр дәрігерлер. Енді шала туылған және салмағы аз шақалақтардың өмірін аман сақтап қалуға қажетті бар құрал жабдық сатып алынады. Ең бастысы амбулаториялық көмек көрсетілген мекемелерге жұмсалатын болады. Екінші қалалық емханаға рентген аппарат алғалы отырмыз. Ол өте қажет аппарат, көп аурулардың диагностикасына көмектеседі. Осы бөлініп отырған ақшадан онкологиялық аурумен ауыратын балаларға дәрі-дәрмек алуға ақша бөлініп отыр. Мүгедектерге жағдай жасау мақсатында біздің басқармаға да қаржы бөлінді. Мәселен, кембағалдарды таситын инватакси қызметіне 139 миллион теңге қарастырылды. Бұл қаржыдан мүгедектерді адаптациядан өткіземіз және өз еркімен жүріп тұра алмайтын қарттарға мүгедектерге жеке көмекші қызметі де көрсетілетін болады. Сондай Алматы әкімдігі Байтерек Девелопмент акционерлік қоғамының қаржысы арқылы 7,1 миллиард теңгеге мемлекеттік құнды қағаз шығармақ. Сөйтіп облигация арқылы 39 мың шаршы метрді құрайтын 17 көп қабатты тұрғын үй салынады. Ондағы пәтерлерді қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша алуға мүмкіндік бар. 13 үй саялы, 64 үй жас қанат ықшам аудандарында салынады. Бұл жоспар 650 отбасын пәтермен қамтамасыз етсе, 1,2 мың жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Жадыра Омаржа, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.